Қазақ хандығының 550 жылдығына орай салынған көне тараз кешені мәдениет басқармасының да министрліктің де балансына алынбаған мәселе 7 жылдан бері сағыздай созылып келеді. Ал мәдениет саласында үйірмелерге қатысты шыққан шу мен мәдениет үйлерін салу құрылысы кешігу жүйесі жұмыстың салдары болған. Мәдениетке қатысты осы және өзге де маңызды мәселелер мирас аймақтық қоғамдық кеңесінің отырысында талқыға түсті. Мәдениет басқармасының басшысы Ерлан Жүнісбай қағаздағы есебін қатырып жасағанымен кеңес мүшелері бір қатар мәселелерді ортаға салды. Мысалы, көне тараз кешені 7 жылдан бері жыр болып келеді. Бұл мәселені мәжіліс депутаты Мейрамбек Төлепберген қозғады. Қазақтың терең тарихынан хабар береді деген нысан әлі күнге дейін құрылыс басқармасының балансында екен. Сондай-ақ аудан ауылдардағы даңғарадай мәдениет үйлері қыруар қаржыға салынғанымен көбіне қаңырап тұратыны тағы бар. Ауылдарға мәдениет үйін салмас бұрын оның қаншалықты қажеттілігі зерделенуі тиіс деген ұсыныс та айтылды. Ал ақын Шырын Мамасерікова айтыстың мәселесін қозғады. Айтыста қазылар алқасының тұрақты болатыны сынға ұшырап жүр, өйткені ол төрешіліктің объективті болуына кері әсер етуі мүмкін. Сондай-ақ сөз өнеріне қатысы жоқ адамдардың да әсіресе республикалық айтыстарда тұрақты түрде қазылық түспейтінінде соңғы кездері сынға ұшырап келеді.